Алдын емес артын күт, әр нәрсенің асығыстық айтудың айыбы бар. Алдыңнан не бір бәле шықса дағы, әр нәрсенің артында қайыры бар деген ағайын. Болмайды деп жатыр ма, деп жатқан жоқ қой әлі. Айдос, не болды, бәрі жақсы ма? Еңкейе бер, әрекетіңді жасай бер, айналайын шабандоздар мына. Алла деп әрекетіңді жаса, Алла деген ар болмас, Алланың жолы тар болмас, Алла деген пәнделер ақыретте қор болмас деген ағайын. Мына Алла деп жүрейік ағайын. Бәрекелді, шап, қайна, шын тұлпарға шаршы алаңда тұсау жоқ ағайын мына. Қанша батыр болса да, жауға салма жалсыз да, қанша шешен болса да, дауға салма малсыз да. Екі әрекетіңді жаса, екі әрекетіңді жаса. Қанша тұлпар болса да, топқа қосма жалсыз да, қанша сұлу болса да, қатын қылма арсызды деген ағайын. Бәрекелді, міне қараңыздаршы ағайын, бәрекелді. Таңдап алған сұлудан, таңдамай алған тек тартып деген ағайын мына. Бойдақтардың құлағына алтын сырға. Бәрекелді. Еңкей, шап, қайна. Ай, бәрекелді. Керемет әнге кезек береміз ағайын міне. Бәрекелді. Құлақтан кіріп бойдалар әсем әнмен тәтті күй, көңілге түр. Тоқтай шапа, ат құлат жігіттер, сабыр қылар. Сабыр түбі сары алтын, болмайды. Ат тұрсын. Бір тай бір өгізді келіп аласа ағайын. Мына Алла қаласа 2024 жылдың 2 январ, қаңтар, январы, январ күні осы Шағалалы Шардара ауылы Шоқан Уәлиханов атындағы 20 жылдық азаматтарының 1987 жылы дүние есігін ашқан азаматтардың топтары болады ағайын. 1 миллион теңге 10 өгіз салымы бар ағайын. Тойға тамашалап өтіңіздер ағайын. Шоқан Уәлиханов атындағы жалпы орта мектебі Шардара ауылы ағайын. 20 жылдық азаматтардың бір күні көкпар тойы болады. 2024 жылы 2 январ 1 миллион теңге 10 өгіз. Алла қаласа 4 январ күні Шардара ауылы Әлімбетов жалпы орта мектебінің 20 жылдық түлектерінің көкпары болады ағайын. 1 миллион теңге 5 өгіз ағайын. Тойға тамашаға өтіңіздер ағайын. Ай, ел аман болсын, жұрт тыныш болсын ағайын. Той, тойға ласа берсін ағайын. Нұржан Шабандозына.